армысыздар, құрметті жанкүйерлер, тікелей эфирде Қазақстан премьер-лигасы, Еуропа чемпионатымен қатар келіп жатқан Қазақстан футболы тартысты кездесулерін ұсынады. Вот 13-ші турда қазақстандық жанкүйерлерді өте қызық ойындар қарсы алған болатын. Астана мен Қайрат арасындағы қызық текетіресті көрдік, Ордабасы мен Қайсар. Және бүгін еліміздегі тағы бір басты текетірестердің бірі Ақтөбе мен Тобыл арасындағы кездесу, Ақтөбенің Қобыланды батыратындағы орталық стадионында ғажап бір ойынның куәгері бол. В Ақтөбе и стартовый свисток дает Александр Затула из Усть-Каменогорска. Сонымен Ақтөбе Тобыл арасындағы кездесу басталды. Командалардың құрамына Шылте Валиос 16-ші нөмір, Дорни Ромеро 17, Матео Барач 44, Ақтөбе футболшылар шабуылды. Және жылдам гол соғып кетуге жақын болған, бар болғаны 30 секунд. Максим Самородов қақпаға соққы жасады, бірақ алыс бұрышқа. Слева подает Иванович. Навес во вратарскую. И удар по воротам. Мяч влетает в сетку. Отличился Ислам Чесноков. Мяч аккуратно ему на ногу приземлился после навеса от углового флажка. И Чесноков, не раздумывая, в одно касание переправил. Немного неповоротливый. И на этом можно подлавливать его быстрым нападающим. Сейчас не поняли друг друга защитники Ақтөбе и пропустили мяч. Пропустили мяч. Эльми Сауди наказал за ошибку защитников Ақтөбе. И счет становится 0-2 на 27-й минуте. Кто бы мог подумать, что вот так для Ақтөбе будет складываться первый тайм. Не очень. Арман Кенесов. А зачем Кенесов, Ромеро? Және Самородов үштігі күзге түсе алар емес. Алдың шепке жақсы бас берілді. Иванович соққы жасады, бірақ Матео Барач артқа қайтып үлгерген. Тағы бір бұрыштама, демек тағы бір қауіпті стандартты шабуылы. Смотрим за этой подачей. Аккуратно во вратарскую. Снова теперь же на ближнюю штангу. Самородов и удар. Рикошет, и мяч летает в ворота. Все-таки добивается Ақтөбе своего. Футболисты Тобола бросаются к арбитру. За справедливостью, пытаясь убедить судью не засчитывать это взятие ворот. Нет, гола нет. На шарпас. Енді Тобыл футболшылары қарымташа бола шық біле жатыр. 3-2. Оң қапталдағы нұсқа бар. Иванович Эльми Сауди допты қайтарды. НН және есепті 3-0 қылуға болады. 45-ші минут. Тобыл Ақтөбені дәл қазір сырт алаңда Қобыланды батыр стадионында 3-0 есебімен жеңіп жатыр. Игорь Иванович үзілістің алдында Ақтөбе қақпасына 3-ші голды соқты. Жылдам қарымта шабуыл. Эльми Сауди, Иванович және Давид НН ұйымдастырған қарымта ұмтылысты. Тобылдың 10-ші нөмірлі легионері алған Ұмаев. Қазір жарақат алып жататын уақытта жоқ. Орнынан атып тұрды. 2-ші өтті. Бас берді және Ромеро. Тағы бір соқты. Және бұл емес. Ол емес. Таспа Қатилов үлгерді. 0-3 есебі сақтала береді. Очень активно ақтөбенцы начали второй тач. Но, во-первых, Ақтөбе играет теперь в 4 защитника, в 2 центральных. Ушел Барыч. Теперь будет поменьше народу в обороне Ақтөбе. И пенальти назначает арбитр, да? Вот по круглым глазам Диае можно понять, что решение принято против. Итак, дуэль Касыма и Покатилова. Разбегается защитник Ақтөбе и забивает мяч. Покатилов угадал, какой угол будет бить Касым, но не успел этот мяч отбить. 53-я минута. Счет становится 1-3. Отыгрывает Ақтөбе мяч. И очень важно, что ақтөбенцы забили быстрый первый гол во втором тайме. Недом. Рон Астана. Адрасумаев. Тағы бір пенальти. Тағы бір пенальти. 28-ші минутта Ақтөбе футболшылары есеп айырмасын қысқартуға мүмкіндік алды. Тобыл. Тағы да гол. Дорни Ромеро. Терең ойланды да және гол соқты. Бұл 3-2 Ақтөбе футболшылары 29-ші минутта есеп айырмасын қысқартты. Үзіліске 0-3 есебімен кеткен алаң иелері
Екінші таймның айналдырған 13-14 минутында тобыл қақпасына 2 гол тоқты. Екеуі де пенальтиден, алдымен Әлібек Қасым есеп айырмасын қысқартқан. Енді Дор... Ну, то есть здесь команда уже 62 матча между собой провели. Небольшой привет Актобе. 24 победы против 22. Выход 1-1. Падение Ромеро. Но я думаю, вряд ли будет хет-трик из пенальти сейчас. Но на стадионе, конечно, творится что-то невообразимое. Тот дальше на край. Тельми Сауди. Пас вперед на Чеснокова. Чеснокову не удалось убежать. И тем не менее, кустанайцы приближаются к штрафной площади Актобе. Они уже в штрафной. Иванович. Нужно играть, а не разводить руками. Чесноков бьет в угол и забивает четвертый гол. 73-я минута. Чесноков показал Ивановичу, как нужно вести себя в таких ситуациях. Вместо того, чтобы разводить руками, апеллировать к арбитру, Чесноков играл до конца и своего добился. Второй гол Чеснокову в этом матче. Первый он забил на 17-й минуте, второй на 73-й. Думбия. Ойын тәртібін бұзды. Әлде қазір тобыл футболшыларының дауласып жатқанына қарағанда тағы бір пенальти ме? Мәссаған шынтақпен ұрды. Бар ассистенті жаңағы бір эпизодты қайталап көруге шақырған болатын. Көру қажет. Осы бір эпизод үшін пенальти деп ақпаға соққы жасауға болады. Міне мүмкіндік бар, бірақ тиіс кетті. Дорни Ромеро допты ырқына көндіріп алды да сол аяғымен соққы жасаған. Бірақ оған дәлдік жетіскен жоқ. Жолы болмады. В карьере пока актюбинцы атакуют. Косы, мягкий навес на дальнюю штангу. Удар головой. Мяч влетает в ворота. 3-4 становится счет. Ромеро оформляет дубль. До этого матча у него было 2 забитых гола в чемпионате, теперь 4. Сравнивается с Умаевым. Больше мячей забил только Самородов. 5 в команде в этом сезоне. И мяч уже на центре поля. Нужно... Думбя пас Пердонга. Бауыржан Байтана кутюрды. Допты Чесноков алаңнан шығарып тастаған. Және кездесу осымен аяқталды. Тобыл жеңіске жетті. 4-3 7 гол соғылған матч. Өте тартысты өтті. Бірінші таймда қостанайлықтар 3 гол айырмашылығымен алда тұрған. Чесноков, Эльме Сауди мен Иванович. Иванович гол соқты. Кейін Ақтөбе сапында Қасым мен Ромеро пенальтиден есеп айырмасын қысқартқан. 73-ші минутта Чесноков есепті 4-2 қылды. 91-де Ромеро 4-3 қылған. Одан кейін қызылдардың таразы басын теңестіретін уақыты да мүмкін.